Үндістанды өткен Үндістан ашық чемпионатында 2018 жылы қола жүлде алған екен. Соңғы жетістіктерінің бірі. Күнікей. Натыста тамаша. Сол қолмен ұрған соққысы дөп дейді. Және тастай қылған. Екінші раунд тең дәрежеде өтті. Тіпті сәлде болса үндістандықтың басымдығы болды деп айтуға да болатын шығар. Енді үшінші раундты көрейік. Алтыншы раундта Дусматов қарсыласынан алда болған. Ал қазір Дусматов бұл раундты өте қарқынды бастады. Тамаша. Енді боксшы да деп қаратпай қазір алға ұмтылуда. Оң солды қос қолымен де соққылары өте салмақтары жеңіл болғанмен соққылары осал емес. Екі боксшының да не бел кетеді не белбеу кетеді деп шыққан секілді үнді боксшысы. Олимпиада чемпионымен әлемнің ең үздік боксшысымен шығып жатырмын деген ешқандай да ойды санасынан мүлдем алып тастаған секілді. Тамаша, осылай шығу керек. Қорықпау керек, қаймықпау керек. Шемерлігі сәл кемшіндеу болғанымен жігерінің арқасында, мінезінің арқасында қазір берілетін емес белгілі танымал боксшыға. Мінекей. Қайсалатын емес тіпті. Шықшықтан тамаша түйіп кетті қазір. Ал Дусматов мұндайды күтпесе керек, мұндай қарқында жанкерлердің барлығы қазір үндістандық боксшыға қолдау көрсетіп қошемет білдіріп отыр. Бірақ енді Хасанбой Дусматов бен біздің боксшыларымыз шықса деген тілегіміз бар. Алдағы жекпе-жектерде Шомар Ержан немесе Темірташ Жүсіпов, оған жеткізер ме екен үндістандық боксшы? Мінекей үнді боксшылары да өз командаластарына қолдау көрсетіп жатыр. Алдағы Азия ойындарында ойлай беріңіз, бәсекелестік өте өте күшті болмақ. Үнді боксшылар да жүлдеден үмітті. Бұл салмақта Қазақстан бар, Өзбекстан бар. Сонымен үшінші раунд аяқталуға жақын. Тағы да алға ұмтылды үндістандық боксшы. Бір-екі соққысын дарытып үлгерді. Енді боксқа қарағанда осындай белдесу өнеріне ұқсап кетіп жатыр. Бұл жекпе-жек көбіне көрейік енді. Қалай дегенде де жігер мінезді боксшы екен. Лалвикияма Нутлай. Ал Қазанбой Дусматов бір бармағын бұғып қалғандай әсер қалдырды бізге. Және үндістандық боксшы жеңіске жетті. Есеп 4-1 болды. Әсіресе үшінші раундта Дусматовқа біраз қауқар көрсетіп қана қоймай тығырыққа тіреді. Дусматов бір бармағын бүгіп қалды ма, қазір табылуға қарап аң-таң. Өзінің ұмытқан үнді боксшысында арман жоқ. Тек бірінші раундта ғана Дусматовтың аз ғана басымдығы байқалғандай көрінді. Екінші раунд енді тең дәрежеде өтті. Ал үшінші раундта үнді боксшының қарсыласына қарап